Гаяның үшінші деректер шығарылымындағы таңғажайып жаңалықтың бірі телескоптың жұлдыз сілкіністерін, жұлдыздың пішінін өзгертетін, жұлдыз бетіндегі ұсақ қозғалыстарды анықтай алуы. Бұрын Гая жұлдызды сфералық пішінін сақтай отырып, периодты қампайып және сығылуға мәжбүрлейтін радиал тербелістерді анықтаған. Бірақ қазір анықталған тербелістер ірі көлемді цунамиге көбірек ұқсайды. Бұл радиал емес тербелістер жұлдыздың жалпы пішінін өзгертеді, сондықтан оларды анықтау қиынырақ. Радиал емес тербеліс әсерінен жұлдыз айналғанда анимацияда көрсетілгендей оның беті қозғалады. Қара дақтар жарқын дақтарға қарағанда сәл салқын, бұл жұлдыздың жарықтығының мезгіл-мезгіл өзгеруіне әкеледі. Жұлдыздардың үйірілу және пульсация жиілігі 8,6 миллион есе арттырылып, адам еститін диапазонға көшірілді.